Сәлем, достар. Ана жақта біреу жүр. Қараңыздар. Біреу жүр. Көрдіңіздер ма? Мен қайталасам, ол да қайталайды. Көрдіңіздер ма? Кәні, кәні, Көкөш? Ана. Сен арқаңда ма? Иә. Алиш, қорқып ба? Қорқып ба? Анау ма? Көкөштің көлеңкесі ғой ол. Көкөштің көлеңкесі, қара. Достар, біз әшейін видео түсірейін дегенбіз ғой, иә. Дәу болып кетті көлеңке. Көлеңкесінен қорқып жатыр қыздар. Қазір түн болды. Түн болғаннан кейін фонарик жақсақ, фонариктің жарығынан артында көлеңке түсіп жатыр өздерінікі дәу болып. Содан қыздар қорқып жатыр. Қорқасыңдар ма? Иә. Ол өздерінің көлеңкелерің ғой, Айлиш. Айлиш кішкене ауырып қалды, Айлишка, иә. Ішіп алды. Біреу артында, біреу жүр. Сен артында да біреу жүр. Көлеңке, сәлем. Көлеңке, привет де. Ол сенің көлеңкең. Сәлем де, көлеңкең саған да сәлем дейді, привет де. Сәлем, көлеңке. Әні, менің көлеңкем. Әні, көресің ба? Иә. Әні, әні. Пш, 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 пш. Анау есікте тұр менің көлеңкем, әні. Дәу болады бүйтсем, әні. Сенікі де дәу болады. Әні, Айлиштікі де. Жарық қай жаққа түседі, сол жақта көлеңке болады ғой, қыздар. Білесіңдер ма? Иә. Білмейсіңдер ма? Білмейміз. Түн түн ақыры қараңғыда келеді ғой, білесің ба? Сен айта берсең, келеді. Айлиш қорқып жатыр. Айлиш, қорқасың ба? Қане, неден қорқасың? Көкөш қой ол, көкөш қой. Көкөш қой. Көкөш. Сен ғой ол, көкөш. Сен жүрсең, жүреді, ол сенің көлеңкең ғой. Не істеп жатырсың, Айлиш? Мына жақта ешкім жоқ па? А? Ешкім көлеңкесі жоқ па? А, қыздар? Жүр. Мына кішкентай. Не ол? Көлеңке ғой ол, сенің көлеңкең ғой. Сен ана жаққа отырғын, сол жаққа отырады. О, әкең көлеңкесі тұр. Әкеңе жарық қылсам ба, көлеңке болып жатыр. Ана жерде әке жатыр. Әкең көлеңкесі де сол жерде тұр. Не болды? Мұрны ағып кеткен. Қайда мұрнын сүртеміз, кел. Мама, мама, менің достарым ше тун тун сауыр айтады ғой. Қай достарың? Кім? Не деп айтады? Тоң, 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 тоң дей ма? Жаман ба? Мама, видео түсірмей ақ қояйықшы. Ертең видео салуымыз керек қой. Ютубқа. Ау. Қайсы? Қимылдап жатыр ма? Привет десе. Привет дейді саған. Привет де, Көкөш. Ан, привет дейді саған да. Просто көлеңке ғой, бәрі көлеңке. Телевизор өшті, балапан каналы бітті, иә? Мына жабыспай отырыңдаршы, ыстықтап кетіп жатырмын. Қайшы жатамын мен ана жаққа. Кел, жаққа жатамын мен. Қайшы, Айлиш? Айлай. Ау. Ау. Болмайды. Айша, ана жаққа қарасай. А, Айлишка. Қара, ана Айлишканы дәуін қара. Дәу болып кетті. Не болып кетіп отыр ма? Тағы да істеші, мама, тағы да істеші. Қолыңды бүйтті, қолың бүйтіп тұр. Қолың бүйтіп тұр. Қара, қолыңды қара. Қолың бүйтіп тұрсай. Ана. Мама, басына істеші. Бүйтіп тұр. Қолың бүйтіп тұр, бүйтіп тұр. А, бүйтіп тұр. Бүйтіп тұр, бүйтіп. Ана, қара. Мама, басын істеші, басын. Айшының басын қара, басын. Не болып кетті ма басың? Менің қолым істесін. Ана Көкөштің қолын істейміз. Қара, Көкөштің қолын. Дәу болып кетті. Так. Сен қолыңнан басып ештеңе көрініп жатқан жоқ қой. А, ау, не ол, не бар екен? Не бар ар жақта? Сенің көлеңкең ғана бар ғой. Ана ана жақта дәу көлеңке шығады Айшканың. Айлиш, ұйықтаймыз ба? Ұйықтаймыз ба? Ертегі айтып берейін ба? Иә. Қандай, тоң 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 ба? Балерина капучино ма? Жаман сөздер айтпашы. Сен айтпайтын болдың ғой, не? Айтпайтын болдың ба сол өлеңді? Айтпаған жарай ма? Жаман ол. Айта берсең, айта берсең, келіп қалады солар. Біздің үйімізге есік тоқ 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 деп. Келсін бе үйге? Қонақ шақырамыз ба? Шақырмаймыз ба? Жаман балалар. Айри, шақырмаймыз ба? Шақырмаймыз, иә? Жаман, иә? Жаман, Айдиш. Мама, менің көзім істесін. Көзімді? Иә. Ан, сен көзің қара, кірпігіңе дейін көрініп тұр. Мына мына жарық қыздарға түскен кезде ана жақта дәу көлеңке шығып жатыр, соған қорқып жатыр бұлар, иә, көлеңкелерінен қорқып жатыр. Қорықпайсыңдар ма сендер көлеңкелерінен? Мына жақта әке ұйықтап жатыр. Әке. Біз мына жақта ұйықтап жатырмыз, ұйқымыз келмей үйде тұрып жатырмыз, иә, бүгін, иә. Әңгіме айтсақ қалай? Әңгіме. Қорқынышты әңгіме айтып берші. Мама. Видео үшін айтып берсей, қорқынышты әңгіме айтып берсей. Қарақшы ма? Қарақшы ма, қалай айт. Бермеген таңқымыз жақсы ғой. Намысын бермеген қазағым мықты ғой. Менің елім, менің жерім, гүлің болып егілемін, жарың болып төгілемін, елім, туған жерім менің. Қазақстаным. Асықпай айтсай. Бақан жолшқан кең байтақ жерім бар. Бірлігі жарасқан тәуелсіз елім бар. Қарсалған уақытты мәңгілік досындай. Біздің ел бақытты, біздің ел осындай. Менің елім. Құшақта, Айлиш, құшақта көкөшті. Апайма жер.